18-ші қазан рухани келісім күні. Айтулы датаға орай дін өкілдері жарыс алаңына жолықты. Спорттың үш түрі бойынша бақсынаған олар өз саласында ғана емес, спортта да белсенді екендерін көрсетті. 70-ке жуық дін қызметкер қатысқан сайыс әдегеннен ақ тартысты басталды. Алдымен шахматтан бақсынасқан олар үстел теннисінен де осал еместерін көрсетті. Ал кіші футболдан 11-дей команда алаңға шықты. Бұл спорттық шарада, мәдени спорттық шарада осы діни бірлестіктердің арасындағы өзара қарым-қатынасын, татулығын, бірлігін, ынтымағын көрсететін өте спорттық мәдени шара дейміз. Мұндай шараны жылда өткізіп жүрген, биыл да сол дәстүрге байланысты осылай рухани келісім күнінің алдында өткізіп жатырмыз. Себебі біздің мемлекеттің саясаты сол, ұлтына, нәсіліне, дініне, тіліне қарамай барлық бір мемлекет саясатты жүргізуіміз керек. Ұлтаралық татулықты арттыруымыз керек, жастарды патриоттық тәрбиелеуіміз керек. Салада ғана емес, спортта да белсенді екендерін көрсеткен дін өкілдері мұндай сайыстардың жиі ұйымдастырылатынын айтады. Әркез ынтымақ пен татулықты ту еткен олар бұл жолы да арадағы достық пен сыйластықтың жеңген тілге тиек етті. Ең кезекті басты мәселе бұл халықтың бірлігі, тірлігі, ішкі тұрақтылық деген мәселеге жан жақты бұл баяндайтын шара болып есептелінеді. Сондықтан оның берері өте зор. Сондықтан бізге ең басты не керек? Бізге ынтымақ керек, бірлік керек, тірлік керек. Сол мақсатта осы ұйымдастырылған шара. Бүгінгі шарамызда осы командалар арасында достық командасы жеңді деп айтуға болады. Шымкентте 32 діни бірлестік бар. Елдің ынтымағы мен бірлігін сақтауда олардың атқарып жатқан жұмыстары ұшан теңіз. Мұндай шараларда арадағы қарым-қатынасты одан әрмен қарай жақсартуға сеп болары сөзсіз. Гүлнар Асқарқызы, Нұрбек Тұрғын, Диана Алиқызы, жаңалықтар.